Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы – зат есімнің тәуелденуі. Сабақтың мақсаты – зат есімнің тәуелдік жалғауларының қолданысын білу, ұқсас тақырыпта берілген мәтін түрлерін, стилін, жанрын анықтау және мәтіндерді салыстырып, ұқсастықтары мен айырмашылықтарын табу. Алдымен ребус шешіп көрейік. Ол үшін экранда бейнеленген заттардың атауын табайық. Сонымен ребустың шешуі текемет. Жарайсыңдар. Ребусты дұрыс шештіңдер деп ойлаймын. Оқушылар, текемет дегеніміз не? Текемет туралы естулерің бар ма? Иә, текемет сәндік қолданбалы өнер туындысы. Бетіне түрлі түсті ою өрнек басылған күйіс үй жиһазы. Ол қазақтың дәстүрлі баспанасы, күйіз үй ішіне жылылық пен қатар әсемдік те әкеліп, әрі күйіз үйдегі адамдарды асынан өтетін сыздан қорғап, аурудың алдын алу рөлін де атқарып отырған. Олай болса, өткен сабақта алған біліміңді пайдалана отырып, текемет сөзін тәуелдеп көр. Тапсырма түсінікті болса, ойланып көрейік. Жақсы, сонымен. Жекеше түрде бірінші жақ менің текеметім. Екінші жақ сенің текеметін. Сыпайы түрі сіздің текеметіңіз. Үшінші жақ оның текеметі. Көпше түрі. Біздің текеметіміз, сендердің текеметтерің, сіздердің текеметтеріңіз, олардың текеметтері. Бірінші тапсырмаға назар аударайық. Текемет туралы мәтіндерді оқы, екі мәтіннің стилін, жанрын анықта, олардың ұқсастығы мен айырмашылығын тап. Мәтіндерді бірге оқып көрейік. Текемет. Текемет – бетіне түрлі түсті ою өрнек басылған үй жиһазы. Бұл төсеніш түрі күрделі сатылардан тұратын пісіру әдісімен дайындалады. Жуылып, түтілген жүнді жайып, оның үстіне басқа түстерге боялған жүннен өрнек салады. Содан кейін оны сулап, пісіріп, бастыруға кіріседі. Текемет басу ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан дәстүр. Бұл мәтін бейнелеу өнері кітабынан алынған. Келесі мәтінге назар аударайық. Текемет. Біреуі жүн жаймалап, біреуі су себеді. Енді бірі шиге орап, жабылып бәрі тебеді. Ыстық су құйып үстіне қатайсын деп қарпиды. Шықты киіз пісті де, сыннан өтіп сан қилы. Бұл шығарманың авторы Оразақын Асқар. Екі мәтінмен де таныстық. Енді осы мәтіндердің жанрын, стилін, ұқсастығы мен айырмашылығын табайық. Тапсырма түсінікті болса, ойланып көрейік. Жақсы, сонымен жанрына келетін болсақ, бейнелеу өнері кітабынан алынған мәтін әңгіме болып табылады. Ал Оразақын Асқардың шығармасы өлең. Стилі бойынша бірінші мәтін ғылыми танымдық мәтінге жатады, ал екінші мәтін көркем мәтін болып табылады. Ұқсастығы.
Екі мәтінде мазмұны, тақырыбы және негізгі ойы бірдей. Екі шығармада да текеметтің жасалу жолы сипатталған. Айырмашылығына келетін болсақ, бірінші мәтінде ақпарат нақты берілген, екінші мәтінде ақпарат көркем, бейнелі түрде сипатталған. Тапсырманы дұрыс орындадың деп сенемін. Олай болса, екінші тапсырмаға назар аударайық. Сөздерді оқы, түбір сөздерді тәуелденген сөздермен салыстыр. Білек, білегім, моншақ, моншағым, халық, халқым, аспап, аспабым, тарақ, тарағым, әріп, әрпім. Оқушылар, түбір сөздер тәуелденгенде қандай өзгерістер байқадыңдар? Иә, білек сөзіндегі к дыбысы г дыбысына өзгерді. Моншақ сөзіндегі Q дыбысы Ғ дыбысына өзгерді. Халық сөзіндегі Ы дыбысы тәуелдік жалғауы жалғанғанда түсіп қалады екен. Аспап сөзіндегі П дыбысы Б дыбысына айналады. Тарақ сөзіндегі Q дыбысы Ғ дыбысына өзгереді. Және әріп сөзіндегі П дыбысы тәуелдік жалғауы жалғанған кезде түсіп қалады. Оқушылар, қалай ойлайсыңдар? Түбір сөздер тәуелденгенде неліктен бұндай өзгерістерге ұшырайды? Иә, осыған байланысты қазақ тілінде мынандай ереже бар. Тәуелдік жалғау жалғанғанда түбір сөздің соңындағы қатаң п, к, қ дыбыстары ұянға өзгереді. Мысалы, доп, добы, жүрек, жүрегі, қалақ, қалағы. Тәуелдік жалғау жалғанғанда кейбір түбір сөздердің жазылуы өзгереді. Мысалы, халық, халқы, әріп, әрпі, яғни ы және і дыбыстары тәуелдік жалғаудың жалғануы әсерінен түсіп қалады екен. Осы ережені есімізге сақтаймыз. Себебі, келесі орындайтын тапсырмаң дәл осы ережеге байланысты болмақ. Олай болса, үшінші тапсырмаға кезек берейік. Жақшадағы сөздерге тиісті тәуелдік жалғауын жалғап жаз. Ол үшін сөйлемдерді мұқият оқып шық та, жақша ішіндегі сөздерге тәуелдік жалғауын жалғап көр. Тапсырма түсінікті болса, ойлануға уақыт берейін. Сонымен, өз жауабыңды дұрыс жауаппен салыстыра отырып, тексер. Біздің халқымыз бақытты, сенің даусың естілмейді, менің уақытым болмады, мемлекеттің мүлкін шашпа, ораз ернін жыбырлатты. Тапсырманы дұрыс орындадың деп ойлаймын. Сонымен, бүгінгі сабақта сендер зат есімнің тәуелдік жалғауларының қолданысын білдіңдер. Ұқсас тақырыпта берілген мәтіннің стилін, жанрын анықтадыңдар. Ұқсас тақырыпта берілген мәтіндерді салыстыра отырып, ұқсастықтары мен айырмашылығын таптыңдар. Осымен сабағымыз аяқталды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңдар.